Бәрін сәлем, Қазақстанның бірнеше аймағында боран соғып, қалың қар жауыпты. Сол себепті жолдар жабылып, мектептерде сабақтар тоқтатылған екен. Желденді Айым Тұрғынбаеваға ұқсаған Нұрсұлтан тұрғындары, әр көшеде көлік апаты, адамдар желден ұшып құлап жатыр деп жазып, мынадай фото жариялағандар көп. Міне Әділбек Жапақта, алдағы бірнеше күн ақ түтек бораннан тұрғындарға да, коммуналдық қызметке де оңай болмайын деп тұр дейді. Тіпті мынадай видеолар да тарап жатыр екен, содан үзінді көріп алсақ. Айтқожа Фазылов бұны Сарыарқаның бораны деп атапты. Ал Руслан Желдібай нағыз қыс осындай болу керек қой дейді. Гүлназ Айтақова болса, қар төпелеп жауып тұрғанына қарамастан, көше тазалаушы адамдардың еңбегін айтып, олардың айлығы бар жоғы 70 мың теңге екенін жазып қойыпты. Енді Нұрсұлтан қаласында ауыр айына байланысты төтенше жағдай жариялауды ұсынып жатыр екен. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.